Баршаңызға сәлем. Бүгін сіздермен қызылша қосылған борщ дайындайтын боламыз. Етті мұздай суға салып қайнатамыз. Бір қайнағаннан кейін көбігін алып тастаймыз. Ал бізге борщты қайнату үшін осындай көкөністер қажет болады. Осылайша барлық көкөністерді жуып, тазалап, турап дайындап аламыз. Сәбізді пышақпен ұзынша етіп турасаңыздар да болады. Мен осылай үккіштен өткізгенді жақсы көреміз. Осылай майда әдемі болады. Осылай үккіштен өткізу міндетті емес. Пышақпен ұзынша етіп, өзіңізге қалай ұнайды, солай ыңғайлап кессеңіздер болады. Ал енді осылай турап дайындап алғаннан кейін қазанымызға бір ас қасық май құйып, пиязды, сәбізді, қызылшаны кезекпен салып, 5 минуттан қуырамыз. Пиязымыз қызарғанша осылайша қуырып, келесі кезекте сәбіз саламыз. Оны да 5 минуттай қозғап қуырамыз. Одан кейін қызылшамызды саламыз. Қызылшамызды да 5 минут қозғап қуырғаннан кейін томатный пастамыз саламыз. Құмшекер, лимонды сығып, суын құямыз және тұз саламыз. Қайнап тұрған сорпамыздан 3 ожау құйып, 1 минут қайнатып өшіреміз. Ал енді қайнап жатқан сорпамыздан етімізді сүзіп алып, оған картоп саламыз. Капуста және қуырған салмамыздан салып, картоп піскенше қайнатамыз. Етімізді турап, оны да қосамыз. Сіз де осы рецептпен жасап көріңіз. Ас болсын!